Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Өткен сенбі күні кезекті ауыл шаруашылық жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Облыстық жәрмеңкені аймақ басшысы келіп аралады. Жәйрем Тау-кен байыту комбинаты болашақта жылына қанша тонна өнім өндірмек? ArcelorMittal Теміртау компаниясының қаражалдағы өркен кәсіпорнында қандай жаңалықтар? Облыс басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев әкімдерге қандай тапсырма берді? 10 айлық сәбиге ота жасау үшін 42 мың евро қажет. Жүрегі оң жағында орналасқан Аделияның ата-анасы қайырымды жандардың көмегінен үмітті. Дәстүрлі сенбілік ауыл шаруашылық жәрмеңкесінде 9 ауданнан келген кәсіпкерлер өз өнімдерін саудалады. Базар бағасынан 15-30% арзан сатылған азық-түлікке қала тұрғындары қарық болды. Дағдарыстың шырмауына шырмалған халыққа аталмыш шара үлкен демеу болмақ. Облыстық жәрмеңкені аймақ басшысының өзі келіп аралап көрді. Сауда орны 530 тонна азық-түлік әкелінген. Күзгі өнімдерін жинаған шаруа қожалықтарының тауарларын делдалсыз сатуы өнім өндірушілерге де халыққа да тиімді. Саудагерге орындар тегін беріледі. Сондай-ақ әкімшіліктен де тиісті көмектер жасалады. Гүлбике Сүлейменова Қарқаралыдан келген. 2-3 жылдан бері облыстық жәрмеңкеде тауарларын өткізіп келеді. Базарға апарсаң 600-ден алады. Онда әйтеуір 900-ден сатасың, 1000-ден сатасың, әртүрлі. Қатында келесің, майында келесің. Сонысымен жақсы, орны бар, бүгін жақсы, бүгін күн жайнап тұр. Сауда орнында азық-түлік тауарларының 70-тері сатылды. Атап айтқанда 54 тонна ет, 17 тонна сүт, 100 тонна көкөніс саудаға шығарылды. Сонымен қатар бауырсақ, қымыз, балық, жұмыртқа өңделген азық-түліктің де құны халықтың қалтасы көтеретіндей шамада. Аталмыш шара қазанның 31-і, қарашаның 14-і мен 28 күндері жалғасады. Одан кейін шағын жәрмеңкелер ұйымдастырылмақ. Әрине, бұл бәрі біздің тұрғындарымызға қысқа дайындалық жасауға ықпал етіп отыр. Сондықтан әрине көңіліміз толып отыр деп айтуға болады. Бағасы 15-20% дейін төмен дүкендермен салыстырғанда мысалы. Маусымдық жәрмеңкеде саудагерлермен қатар әр ауданнан өнерпаздар да келіп өз өнерлерін көрсетті. Мемлекеттен қолдау болғандықтан нарық пен салықты сылтауратқан алыпсатарлар да әрінен тексеріп мазалайтын қадағалаушылар да мұнда жоқ. Зейнеткерлер мен әлеуметтік жағдай төмен отбасыларға қысқа азық-түлікті қамдап алуға таптырмас мүмкіндік. Жәрмеңке жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Үнемі болып тұрса тіптен жақсы дейді қала тұрғындары. Ет алдық жақсы. Бағалары қалай? Ет көп, арзан, қымбат емес. Әрине бұл жәрмеңке деген халық үшін өте жақсы жағдай, бағалары тиімді. Мінекей қысқа дайындықты жасалып жатыр. Картошканың бағасы, сәбіздің, капустаның бәрі арзан екен. Осылай болып тұрса халыққа жаман болмайды деп ойлаймын. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймақта киім бағасы қымбаттады. Бүлдіршіндер мен ересектердің сырт киімдерінің бағасы 50%-ға дейін жоғарылап, аяқ киім құны да өскен. Сондай-ақ кейбір азық-түлік тауарлары мен ақылы қызметтердің құны артқан. Аталмыш мәселе бүгін облыстық әкімдікте өткен дүйсенбілік жиында талқыланды. Жасалынып жатқан шаралар мен атқарылып жатқан істерге қарамастан тауар құны ырық бермеуде. Көкөніс, құс еті, жұмыртқа, нан өнімдері де бақылауда жүрген бағадан асып түскен. Бұған дейін облыс әкімінің алдында аталмыш өнімдерге сұраныстың артуынан баға өсті деп ақталған шенеуніктер бүгінгі жиында облыстық статистикалық мәліметті тыңдады. Аталған 33 тауардың ішінде 14 тауардың бағасын артуы тіркелген, яғни қызылша 10,7%-ға, тауықтың санеті 7,8%-ға, орам жапырақ 7,5%-ға, сұйық май 5,6%-ға, және бірінші сорт тоннан жасалынған нан өнімдерде 4,5%-ға артқан. Өңір басшысының бағаның қарқынды өсуіне көңілі толмады. Тауар құнының өсуіне жауапты тұлғаларды ғана емес, барлық мемлекеттік қызметкерлерге де бақылауды күшейтуді тапсырды. Апта сайын жәрмеңкелер өткіземіз. Егін маусымы да сәтті аяқталды. Оның ішінде көкөністерді жинау бойынша көрсеткіш жоғары болды ғой. Енді не сұрап отырсыңдар? Қызылшаның бағасы өсті, орам жапырақтың бағасы өсті деген қайдан шықты? Ауыл шаруашылық басқармасы қайда қарап отыр? Тез арада жағдайды ретке алыңдар. Отырыс соңында баға құнының шарықтамауына байланысты жауапты тұлғаларға біраз кешендік тапсырмалар тапсырылып, міндеттер жүктелді. Олардың қатарына тауарлық интервенцияны тұрақтандыру қоры арқылы жүргізуде кіргізілді. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Кәсіпорындары бірінен соң бірі жабылып, өркендеудің орнына құлдырап бара жатқан Қаражал қаласына облыс басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев іссапармен барды. Азулы компания арселарға бас сұғып, жұмысшылармен тілдесті. Шенеуніктердің 2016 жылға арналған жоспарлармен танысты. Екі жылдан бері жабылудың алдында болған ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарасты өркен кәсіпорында мыңға тарта қызметкер бар. Жалақының кешігуімен жұмысшы қысқарғанына көніп жүргенде осы кеншілер темірді балқытып бір тәуліктің тең жартысын жер астына арнаған қызметкерлер мен Асылбек Дүйсебаевтың өзі кезікті. Вот восточная часть отрабатывалась у нас карьером открытым способом. С 1972 года была введена шахта Западный Каражал. Ал Жайрем елді мекеннің тең жарты қалқын жұмыспен қамтып отырған Жайрем Тау-кен байыту комбинатында бүгінде 2400 қызметкер бар. Онда кен қазбасының түр-түрі шығарылады. Шетелге де экспорттайды. 2019 жылға жылына 4 миллион кен өндіруді көздеп отыр. Мемлекеттік бағдарлама аясында тағы 200 адам жұмыспен қамтылу жоспарланыпты. На Жайремском горнодобывательном комбинате работает. Біздің өнімнің сапасы жақсы, сол үшін сұранысы жоғары. Ресей, Түркменстан, Қырғызстан, Қытай, Украинаға жібереміз. Барлық жұмысшылар жергілікті тұрғындар, оларға да ыңғайлы. Үкіметтің берген жеңілдіктерін ұтымды пайдаланып, өндірісі ақырында бөрлей бастаған кәсіпорындардан соң ақжағалар жиын өткізді. Онда Мона қаласы алынатын Қаражалдың экономикалық ахуалын талқылады. Доходы наши составят 1 миллиард 14 миллионов тенге, или снижение на 255,5 миллионов тенге к бюджету текущего года. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Жүрегі оң жағында орналасқан 10 айлық Аделияға көмек керек. Сәбиге қажетті отаны тек Германияның дәрігерлері жасай алатын көрінеді. Ал оның құны 42 000 евро. Мұндай үлкен қаражатты қалталары көтермейтін жас отбасы арнамыз арқылы қайырымды жандардан көмек сұрайды. 10 айлық Аделияның ауруын дәрігерлер туылған күннің ертеңінде айтқан емдом жасағанымен күн сана басқынып, керісінше бірнеше дерттің бет ашыла бастапты. Жүрек қуысы оң кеудеде орналасқаны бұлай тұрсын, Аделияда жүрек ақаулары байқалған. Сол аппаратқа салып көргенде жан бала негізі здоровый адамда сатурация 100 болу керекті. Бізде 144 қана болды. Соның жана бала өте слабый деді, жана жүрегін парок сердца деп бірінші радон дәргерлер айтты. Содан олар кардиоцентрдан жаңа кардиохирург шақырды. Ол өзі УЗИ түсіріп, нетіп баланы тексерді. 9 ай құрсағында көтерген Аделияның анасы туғаннан кейінгі 9 айдың көбінде ауруханада өткізгенін айтады. Сәбиінің жүрегінде ақау бар екен, аққалаттылар туылмас бұрынғы рентгенде байқамаған деп ашулы. Бірақ қазір күнде үйлеріне келіп тексеріп кететін көрінеді. Өйткені нәресте қимылдап шаршаған сайын салмақ тастап жатыр. 10 ай болса да 5 келі ғана салмақ тартады. Интенсивная терапияда под аппаратом бала жатты, где-то бір айдай жаттық біз радонда. Жаңағы енді астанаға бала деген көп ауыратын, сондықтан жете алмай қойдық. Сол бір айдан кейін бардық, бізді скорымен өздері алып барды. Содан баланы жаңа
балалар кардиохирургическая клиника бар астанада, соған жатып шықтық. Отандық дәрігерлер емін таппаған дертті Германияның мамандары айықтырамыз деп сөз беріпті. Бірақ оған 42 мың евро қаражат керек. Сондықтан да өмірге қылшынған перзентін аман алып қалу үшін Аделияның анасы қайырымды жандардан көмек сұрайды. Кішкентай нәрестеге өмір сыйлағысы келетін тұрғындар төмендегі телефон номеріне хабарласып, есеп шотқа ақша аударуға болады. Баламыз енді осы операцияға өте мұқтаж. Бұл операция сіз балам өмір сүре алмайды. Сондықтан баршаңыздан осы операцияға қаражат жинауға көмек сұраймын. Күлен Демирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ақтас кентінің тұрғындары қысқы мерзім қарсаңында жылусыз қалуы мүмкін. Қарыздар өтелмеген үшін Қарағанды жылу сбыт компаниясы кез келген уақытта жылу беруді тоқтатуға даяр. Онсыз жылу беретін қазандық тиісті 15 үйді жылумен қамтамасыз ете алмауы мүмкін. Толығырақ тілші бейнематериалында. Бүгінде Ақтас кентінде Горбунов жеке кәсіпкерлігі 15 үйді жылумен қамтып отыр. Оның Қарағанды жылу сбыт компаниясына берешегі 7 миллионнан асып жығылады. Қазандыққа жауапты директор Майра Нұрғазиеваның сөзінше, 14-ші қазанда екі қызмет ұсынушылар арасында қарыздарды біртіндеп өтеу туралы келісім шарт жасалған. Алайда бір аптадан соң кәсіпкерлік өкілдеріне елді мекендегі Гастелло көшесіне 26-шы қазаннан бастап электр энергиясын доғару туралы ескерту келген. Мұны естіген тұрғындар дабыл қағуда. Ертең суық болғанда не боламыз? Мен каждый түн переживаю. Вот бүгін жылы, завтра что будет? Это переживаем, конечно. Қазандық директорының сөзінше, Қарағанды жылу сбыт арасында бұған дейін де мәселелер орын алған. Жасалған келісім шартқа қарамастан, жарық бұл жолда кешіктіріліп беріліп, ертеңінде ғана қазандықта жөндеу жұмыстары жүргізілген. У нас разморозились задвижки. Бізде қазандықтағы жапқыштар аязға шыдас бермеді. Күн райының құбылып, аяз болғанына байланысты су қатып қалды. Ал бұл жөнде Қарағанды жылу сбыт компаниясы басқа пікірде. Башылықтың сөзінше, ұйым Горбунов жеке кәсіпкерлігіне қарасты қазандыққа қатысты заңсыз әрекеттер жүргізбеген. Сонымен қатар қомақты қарыз 2 жылу маусымынан жиналған. Бұл уақытқа дейін қарызды қайтару туралы ескертуді бірнеше рет жасаған. Ну, движение денег как таковой нет. Біз өз тарапымыздан бірнеше рет ескерту шараларын жасадық. Келісім шартқа сәйкес ескерттік. Берілген уақыт ішінде жасалды. Компания директорының сөзінше, олар жақын күндері елді мекен тұрғындарымен кездесіп, бір шешімге келуді жоспарлап отыр. Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде Қарағанды қалалық мәслихат депутаттарына сайлаушылар алғыс білдіруде. Халық қалаулылары қиналған жандарға көмек көрсеткен екен. Қала тұрғынының алғыс хаты мәслихаттың кезектен тыс 50-ші сессиясында жарияланды. Депутаттардың атқарған істеріне тұрғындардың алғысы мен сыни пікірлерін білдіруі үйреншікті жағдай. Алайда сайлаушылардың арыз шағымын қарастырып, көмек беру халық қалаулыларының міндеті болғандықтан көбінесе айтыла бермейді. Атап айтқанда, Дана Васильеваның екі баласы бар. Оның бірі ауыр науқасқа ұшыраған. Балалардың анасы өзіне жәрдем берген мәслихат депутаттары Владимир Крючков пен Болат Кенжинге алғысын жазбаша түрде жолдапты. Прошу выразить благодарность. Қалалық мәслихаттың депутаты Владимир Ключковқа алғысымды жеткіземін. Оның 3 жастағы ауыратын ұлымды тексерістен өткізіп, емделуге жәрдем бергеніне және моральдық қолдау бергенін үшін, және Болат Кенжинге үлкен ұлыма домбыра алып бергені үшін рахмет айтамын. Қиналған жанға кім көмектессе, өзі де қиындықта қалмайды деп түйіндепті хат иесі жазбасында. Өзінің атқарған еңбегіне мақтау есту халық қалаулылары үшін үлкен жетістік. Хат иесінің қуанышына ортақтасқан депутаттар сессия жұмысын әрі қарай жалғастырды. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазан айының соңғы жексенбісі әлеуметтік қорғау саласы қызметкерлерінің күні. Тұрмыс жағдайы нашар отбасыларға қолдау көрсететін мамандардың кәсіби мерекесімен қала әкімі Нұрлан Әубәкіров құттықтады. Юна имени Казыбегби. Әлеуметтік қорғауда аянбай еңбек етіп жүрген Әсемгүл Сәулетбекқызы облыс әкімінің құрмет грамотасына ие болды. 13 жылдан астам әлеуметтік салада, оның ішінде мүмкіндігі шектеулі адамдармен жұмыс жасайтын бөлімшеде қызмет атқаратын ол бүгінде шамамен 155 балаға көмек көрсетеді. Ондағы атқарылатын жұмыс та шаңғылы дейді қызметкер. Әлеуметтік көмек бөлімшесі бар, жаңағы мүмкіндігі шектеулі балаларды үйге жаңағы үйге бар балалармен жұмыс жасайды, өз-өзіне қызмет көрсету, жаңағы сабақ дайындауға, қоғамдық ортаға баланы бейімдеуге, жаңағы бізде қызмет ететін әлеуметтік қызметкерлер жаңағы өздерінің шамалары келгенше балаларға өздерінің білімдерін береді.
Мерекелік шарада халықты жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау саласының дамуына үлес қосқан қызметкерлер облыс және қала әкімінің мақтау қағаздарымен марапатталды. Олардың қоғамға тигізіп жатқан сүбелі үлесін шаһар басшысы да айтып, барлық кәсібиелерін құттықтады. Осы салада қарттар мен мүгедектерге көпбалалы және конкурсы төмен отбасыларға аянбай қызмет етіп жүрген қажырлы еңбектеріңізге зор құрметпен шынайы ризашылық білдіремін. Жиналған жұртшылықтың құрметіне өнерпаздар өз өнерлерін ортаға салды. Кішкене бүлдіршіндер де билерімен келген қонақтарды тәнті етті. Бүгінде қаламызда тұрғындар арасында қамқорлық пен назарға мұқтаж топтарға жан-жақты әлеуметтік қолдау көрсететін 400-ден аса қызметкер еңбек етеді. Айта кету керек, кәсіби мереке 2011 жылдан бастап республика көлемінде аталып келеді. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шет ауданы Ағадыр ауылының тұрғыны 9 жасар бүлдіршінді аяусыз ұрып өлтірген үшін сотталды. 21 жастағы азаматты полицейлер шұғыл іздестіру кезінде тауыпты. Алдын ала көрсетілген айғақтарды расталып, ауыр қылмысты ашқан. Ағадыр ауылының тұрғыны өз кінәсін мойындапты, бірақ не үшін жас баланы өлтіргені туралы жақ ашпаған. Ұсталған азамат 24 қазан күні өзара келіспеушілік барысында 9 жастағы ұл баланы өлтіргендігі туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Қазіргі уақытта ол уақытша ұстау изоляторына қамалып, оған қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99 бабы, яғни адам өлтіру фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Спасск орталығында әскери жаттығулар барысында қаза тапқан сарбаздың өліміне себепкер болған офицер нұсқаушы шартты түрде 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Қарағанды гарнизонының әскери соты атыраулық азаматты кінәлі деп тапты. Қайғылы жағдай ағымдағы жылдың маусым айында Спасскідегі Көк өзек өзеніндегі әскери дайындық кезінде орын алған. Жаттығудың шарты бойынша барлық сарбаздар өзеннен белгілі қашықтықты өту керек болған. Межені бағындырмақ болған 12 сарбаз бір уақытта суға бас салған. Нәтижесінде бір сарбаздың өзенге батып бара жатқанын көрген 24 жастағы Дастан Сақтағанов оны құтқарып, өзі судан шыға алмаған. Іздеу жұмыстары 3 сағат көлемінде жүргізілді, алайда жауынгердің денесі кешкірім ғана табылды. Сонымен қатар тексеріс барысында әскери жаттығуға арнайы техника да, құтқарушылар да, дәрігерлер де жұмылдырылмағандығы анықталды. Іс тергелді. Оған 3 жылға бас бостандығынан айыру туралы үкім шықты. Үкім заңдық күшіне енген жоқ. Болашаққа үлес қосайық атты жаңа жоба зиялы қауым өкілдері тарапынан қолдау тапты. Нұр Отан партиясының Қазбек би аудандық филиалының өкілдері 10 балғынға 150 мың теңгенің мемлекеттік білім беру жинақтау жүйесінің сертификатын табыстады. Игі бастаманы қолдағандардың арасында жергілікті кәсіпкерлер мен басшылық өкілдері, қалалық мәслихат депутаттары да бар. Еліміз бойынша балашақтан болашаққа бастау алған бұл жаңа іс бақытты балалық партиялық жоба шеңберінде өткізілуде. Оның негізгі мақсаты жетімдермен аз қамтылған отбасылар атана қамқорлығынсыз қалған балаларға арнап мемлекеттік білім беру жинағын ашу. Сондықтан да Нұр Отан партиясының өкілдері балалардың жақсы білім мен тәрбие алуларына барынша жағдай жасауда. Болашақ балғындар мектеп бітіріп 18-ге толғанда олардың оқуға жеке қаржылары болады. Олар жоғары оқу орындары мен колледждерде мемлекеттік грантқа түспеген жағдайда ақылы бөлімде оқи алады. Қайырымдылық шарасынан мемлекетте қалыс қалған жоқ. Қаржылай жинақтың жылдық пайыздық үстемесі 5-7% дейінгі аралықты құрап отыр. Нұр Отан партиясы қызметкерлерінің қолынан осындай сертификатқа ие болғандардың арасында Асылжан Ержанұлы да бар. Болашағына берілген жарқын бастамаға қуанышты болған ол өзінің мамандығын таңдап та қойыпты. Мен болашағымда мен күресші болғым келеді. А мен мектепте ең жақсы көретін пәнім математика. Бұл жинақ қоры жеткіншек мектеп бітіргенге дейінгі аралықта сақталмақ. Жыл сайын үстеме пайыздық мөлшермен мемлекетте қаржы құйып отырады. Сондай-ақ жекелеген кәсіпкерлер де, бизнес өкілдері де, тіпті қарапайым адамдар да бала болашағына салынған қаражатты еселей алады. Қайырымдылық жасау адамдардың жүрегінде болса, біздің келешегіміз де жарқын болмақ дейді кәсіпкерлер. Балалар біздің болашағымыз. Егер біз көмектеспесек, онда оларға кім қол ұшын созады? Сондықтан әрбір азамат балаларға жанашырлық танытқысы келсе, олардың келешегіне үлес қосуы қажет. Ең бастысы, бұл істердің барлығы да жүректен шығуы қажет. Айта кету керек, балалар үйінде тұрып жатқан жетімдер үшін өткен жылы Сара Алпысқызының бастамасымен 7000-ға жуық жинақтар ашылып толықтырылған болатын. Бұл акцияны еліміздің парламент мәжілісінің депутаттары да қолдады. Енді әр аймақта түрлі өкілдік қызметкерлер немесе қарапайым тұрғындар да бұл аталмыш жобаны әрі қарай ілгерілетуге атсалыса алады.
Ирюр Толкиева, Исламбек Успан, Бахтер Успанов, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың соңында, құрметті қарағандылықтар, 27 қазан күні сағат 10-да Кеншілер мәдениет сарайында Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің басшысы полиция генерал-майоры Мергенбай Жаппаровтың халықпен кездесуі өтеді. Бұл есепті кездесуге облысымыздың, қаламыздың кез келген өтініш білдірген тұрғыны қатыса алады. Халық алдындағы кездесуде жыл бойғы атқарылған жұмыстармен таныстыру, құқық қорғау өкілдерінің жұмысы, жергілікті тұрғындардың тәртіп сақшыларына деген сенімділігінің артуы сөз болмақ. Дәл осындай шараларда бұқара халық ішкі істер органдары өкілдеріне өздерін толғандырып жүрген сауалдарын тікелей қоя алады. Кездесуде барлық ескертпелер мен ұсыныстар қаралып, жеке құрамның жұмысының тиімділігін арттыру бойынша шаралар қабылданбақ. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.